Мына әдісті білген кезде мен 15 жыл уақытым зая кетпес еді деп айтсам, өтірік болып кетеді, ағайындар. Өмір қалай болып келе жатыр, солай болып келе жатыр. Ешқандай өкінудің қажеті жоқ. Өткен нәрсе өтті. Сол кездегі ең жақсы шешімдердің бірі сол болды. Солай қабылдайсыз да, ары қарай өмір сүре бересіздер. Жарайды ма? Егер сіздерде қазір кейбір күйзелістер болып жатса, ақшалай күйзелістер болып жатса, ұстамаңыздар, жіберіңіздер. Ол жаман ауруға әкеп қоюы мүмкін. Депрессияны ұстамау керек. Проблемамен жалғыз өзіңіз қалып қалмаңыз. Сол үшін біздің мынау ояну мастер классына қатысуға шақырамын сіздерді. Менің қасыма бірдеме қылып келуге тырысыңыздар, бағасы да қолжетімді. Бұл жерде егер сіздерде денсаулық жағынан бір панический атакалар болып жатса, немесе бір ақшалай бір қарыздарға кіріп кеттің, немесе осы сен эго жабысқан нәрсенің бәрі өмірде құрып жатса, именно осы ояну мастер классы сіздерге. Бұл соңғы аялдама. Егер сіздер курстарға барып, психологтарға барып әбден тойған болсаңыздар, осы аялдамаға келсеңіз, бәрі орнығады. Бұл мастер классқа қатысу үшін мынау сіздің астындағы сілтеме бойынша өтсеңіз болғаны. Күтемін.